бір уақытта қанша қарбыз жеуге болады дәрігер жауабын тыңдап көріңіз диетолог елена соломотина спутникке берген сұхбатында қарбыз тағамды толығымен алмастыра ала ма деген сұраққа жауап берді маманның айтуынша қарбызда қант тым көп болғандықтан жеңіл тағам ретінде қолданған дұрыс бірақ оны көп жеуге болмайды қарбыздың 100 граммында 25 27 килокалория бар бір келіде орташа есеппен 250 килокалория болады бұл ағзаға үлкен қант жүктемесі біз ондай калорияны бірден жұмсауымыз екі талай әдетте мұндай калорияны түскі астан аламыз бірақ түскі асты қарбызбен ауыстырудың қажеті жоқ дәрігер қарбыздың ұсынылатын нормасы бір уақытта 200 грамм екенін айтты 200 грамм қарбыздан күніне 4 рет жеуге болады диетолог кейбір адамдар қарбыз жегенде сақ болу керек екенін және оның диуретикалық әсері бар екенін еске салды мысалы егер адам несеп айдайтын препараттарды қабылдап жүрсе жүрек тамыр жүйесінде асқазан шек жолдарында ақауы болса қарбызды тұтынудан сақ болу керек егер адам декомпенсацияланған қан диабетімен ауырса тәтті қарбыз жеуге болмайды ол үшін алдымен дәрігерден кеңес алу керек дейді ал сіз қарбызды жиі жейсіз -жи бе төменде жаза кетіңіздер